Венесуэла астанасы Каракаста мыңдаған адам елді жайлаған инфляция және азық-түлік пен тұрмыстық заттардың тапшылығына қарсы шерулетті. Олар ел президенті Николас Мадуроның отставкаға кетуін талап етіп жатыр. Соңғы сауалнама нәтижесіне сай Венесуэла басшысының рейтингі 22%-ға төмендеп кеткен. Ел күрделі экономикалық дағдарысты бастан өткеріп жатыр. Бұған мұнай бағасының күрт арзандауы себепші. Айта кетсек, Венесуэлада бюджеттік кірістердің 95% қара алтын экспортынан түседі.